Экономиканы әр тараптан руда толайым табыстарға қол жеткізген Атырау облысы өнімділікті еселей түспек. Өңірде шикізаттық емес секторды дамыту ісі дұрыс жолға қойылған. Нәтижесінде ағымдағы жылдың алғашқы 90-ында 55 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Әсіресе аймақта жеңіл өнеркәсіптік жобалар жанданып келеді. Атырау өңірінде өндіріс пен терең өңдеу саласы қарқынды дамып келеді. Алдымен мұнай-газ секторының жобалары жанданды. Оның ізінен ауыл шаруашылығы мен жеңіл өнеркәсіп саласының да өнімділігі артты. Тірлігі қайнаған мына жүн өңдеу кешені өткен жылы жұмысын бастаған болатын. Шығатын өнім түрлері артып келеді. Кәсіпорын арзан және қымбат мата түрлеріне деген алғашқы тапсырыстарды орындап үлгерді. Енді сапалы тауар өткізетін жаңа нарық іздеу үстінде. Производит мытую шерсть. Біз жуылған жүн өндіреміз. Бұл да өнімнің бір түрі болып саналады. Жуылған жүннен үпелек мамық аламыз, одан ерілген жіп шығарамыз. 100% қой және түйе жүнінен жасалған жіптен жылына 400 мың метр мата өндіріледі. Оның 200-300 мыңы жылы жамылғы көрпелер. Қазір ішкі нарық пен Ресейден келіп түскен коммерциялық ұсыныстарды сараптау үстіндеміз. Мұнай химиялық кластерін қалыптастыру жобаларының да өңір үшін пайдасы ұшан теңіз болады деген үміт басым. Аймақта бұл сала бойынша алғашқы өнімдерін шығарып, жетістікке жеткен кәсіпорындар қатары артты. Шикізаттық емес секторға инвесторлардың да қызығушылығы артқан. Сырттан инвестиция тарту көрсеткіші бойынша Атырау облысы көш басында. Қазақстаннан бізге тапсырыс беретіндер көп. Тасымалдау шығындары болмағандықтан өнімнің өзіндік құны да арзан болады. Сол себепті инвестиция салған тиімді. Ең бастысы сіздің елдің үкіметінің инвестицияға деген көзқарасы дұрыс. Қазақстанға қаржы салған тиімді әрі сенімді. Өңдеу өнеркәсібінің дамуына әлемдік қаржылық дағдарыстың өзі бөгет бола алмауда. Ағымдағы жылдың алғашқы 90 ішінде өңірде 55 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. 5 жыл бұрын бұл көрсеткіш 20 миллиардқа аз болатын. Рауан Мыңбаев, Қамбар Бекенов, Талғат Өтеғұлов, Әзілхан Уақитов, Атырау облысы, Хабар 24.